құрметті қазақ елі, құрметті қазақстандықтар, наурыз келе жатқан 1 мамыр Қазақстан халқының бірлігі мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Айта кетсек, елімізде 130-тан аса ұлт және ұлыстың өкілдері бір тудың астында тату-тәтті ғұмыр кешіп жатыр. Сондықтан мына бір шаңырақтың астында халқымыздың достығы және өзара түсіністігі одан әрі қарай жалғаса берсін. Еліміздегі ұлттық татулық әрдайым берік болсын, қашанда ынтымақ болсын, бірлік мәңгі жасай берсін. Әр отбасыңызға береке, бақыт тілеймін. Денсаулық мол болсын.